Түркістан өңірінде аптап ыстық басталды. Синоптиктердің болжауынша, таяу күндері ауа температурасы плюс 40 градустан асуы мүмкін. Мамандар тұрғындарға аса қажеттілік болмаса, үйден шықпауға кеңес береді. Түркістанда аптап ыстық басталғалы бері күндіз көшелерде адам аз. Қазір термометр плюс 40 градусты көрсетіп тұр. Синоптиктер алдағы күндері бұдан да ысуы мүмкін деген болжам айтады. Түркістан қаласында ертең 39-41, одан кейін ауа температурасы біртіндеп көтеріліп, 21-22 шілдеде 45 градус өте қатты ыстық болады. Бұндай қатты ыстықта 45-46 градус шілде айына тән құбылыс. Дәрігерлер ыстық мезгілде созылмалы сырқаты бар тұрғындарды сақтыққа шақырады. Шұғыл болмаса шаруаны таңғы салқынмен я кешкі уақытта атқаруға кеңес береді. Ыстық болған сайын бұл кезде біздің қанымыздың құрамы өте қоюлана бастайды. Сол кезде тромбтар түзіледі. Бұл бізде түсіндіреді. Бұл жерде жаңағы емінің жүректің инфаркт болуы мүмкін. Жүрек тамыр жүйесімен ауыратын науқастар арасында аса қауіпті болып саналады. Ақ халаттылардың айтуынша, күнде салқындатқыш жүйені қолданудың да кері әсері бар. Ең тиімдісі тұрмыстық техника көрші бөлмеде қосулы тұрған абзал. Басы кейін сөндіруді ұмытпау керек. Қызған құрал қысқа тұйықталып, соңы өртке ұласуы мүмкін. Далалы жерлерде қураған шөптердің жанын көбейеді. Бізде қазір кем дегенде тәулігіне 10 шақты рет шығулар орын алып жатады. Одан бөлек үлкен алқапты жерлерде жаңағы қураған шөптер жанып жатады. Олар жаңағы егін алқаптарына өтіп кетуі мүмкін. Күн ыстықта ауруханаларға түскен науқастардың саны күрт артқан. Басынан күн өтпеу үшін тұрғындар көлеңкелі жермен жүріп, суды көп ішкені дұрыс дейді мамандар. Талғат Исламұлы, Қуаныш Абуов, Түркістан облысы, хабар.